осындай азаматтың бір спортшы, Қаражорға биін насихаттаушы Диқанұлы Жамалиға беріледі. Намысымен ұятын ту еткен досқа айқара құшақ жайып, дұшпанына кесіп түсер көш болған Алтылаштың баласы. Ассалаумағалейкум. Тарихтың арғы белгісін ғалымдарымыз бен жазушылар айшықты мәліметтермен, дәйекті дәлелдермен айтып өтті. Менің айтарым, атажұртқа келген қандастарымыз не береді? Елінде дөңгеленген дүниенің 50-ден астам елінде қазақ бар екені баршамызға мәлім. 1991 жыл 16 желтоқсанда қабылданған мемлекеттік тәуелсіздік ата заңымыздың 7-ші бабында Қазақстан Республикасының жаппай қуғын-сүргін күштен ұйымдастыру кезеңінде адамгершілікке жат өзге саяси шаралар нәтижесінде республика аумағынан тастауына мәжбүр болған адамдар мен олардың ұрпақтарына одақтас республикалық аумағында тұратын қазақтардың өз территориясына оралу үшін жағдай жасалды. Елбасымыздың 1992 жылы жылғы қыркүйектің 28-інде қабылдаған нөмірі 791 бабында үлкен жеңілдіктер жазылған. Қазір сол жеңілдіктер алынып тасталды. Сол жеңілдіктерді қайтадан қолға алып, шетелден келген оралмандардың, спортшылардың, мәдениет саласындағы, өнер саласындағы кәсіпкерлердің барша 5 миллион қандастарымыздың жағдайын жасауға, осы этникалық қазақтардың шоғыры қоныстанған Моңғолия мен Қытайдағы қазақтар арасында ұлттық дәстүрлі мәдениеттің, тілдің, діннің, ұлттық өнердің барынша сақталғандығы мәлім. Отанға оралған қандастарымыз Қазақстан қоғамына тың күш, жаңа мәдениет леп әкелді. Оралмандармен бірге елге не келмеді? Елге жаңағы айшықты таза тіліміз келді, дініміз келді, ұлттық өнеріміздің айшықты бояуы қанып, барлық түрі жетіп жатыр. Дәстүрлі мәдениет, заманауи мәдениет болып, Нәбижан ағамыз екі түрге бөледі. Бірінші дәстүрлі мәдениет дегеніміз қазақтың қаймағы бұзылмаған тілін, дәстүрін, дінін және тұрмыс салтын әкелді десе, екіншісі қазақтың ұлттың рухын, мінезін әкелді. Қазақи қоңыр мінезін әкелді. Моралдық қасиеттерін әкелді. Дәстүрлі қол өнерін, кәсіптің жаңаша заманауи деңгейдегі формаларын әкелді. Ұлттық өнерді жаңашаландыру, жаңа осы 21 ғасырға ілесетіндей жаңа тұрпатта алып келеді. Қазақтың дәстүрлі емшілігін әкелді. Қазақтың дәстүрлі көмескі ән, би, музыка мен бірге, міне өздеріңіз білесіздер, 2 дүркін қазақтың Қаражорғасы ұлттық құндылығына айналып Гиннес рекорд кітабынан орын алып жатыр. Бұның өзі үлкен мақтан емес пе? Ортамызда 26 елде Қаражорғаны билеген мәдениет қайраткері болған Арыстан Қажы Шаретұлы ағамыз отырады. Осы ұлттық өнеріміздің жарасы. Қазақта ешқандай гимнастика деген ұғым жоқ. Осы Қаражорға ұлтымыздың спорттық гимнастика түріне айналса, нұр үстіне нұр болады. Ал заманауи мәдениет тұрғысынан айтатын болсақ, жаңа спорт өнері, шығыс жекпе-жегі, өздеріңіз білесіздер, әлемге әйгілі 6 дүркін әлемді мойындатқан қара белдік иесі, алтын иегері Мұстафа Өзтүрікұлы, жұлдыз бөлек жанған бауырымыз елге жасындай жарқ етіп келіп, бойында, барында, қанында, нәрінде беріп, өмірден озды. Сол бауырымыз артына не тастап кетті? Осы отанымызға бар байлығы, бойында қасиетті өнерін, негізін қалап, соның мектебі әзірменен жалғасып, былтырғы 2008-де Олимпиадада 3-ші орын алған бауырымыз сол ағамыздың шәкірттері деп айтар еді. Сол негіз бойынша сара жол салынып, ұрпақтар тәрбиеленіп келеді.
Мұстафадан соңынан ерген балуан білек азаматтарымыз, арыстан жүректі азаматтарымыз шойын болды. Батырларымыз Ақ Сәрсекбаев Пекинде алтын медалмен марапатталғанын білесіздер. Көк туымыз желбіреп бәріміз бір марқайып қалды. Қанат Сіләмұлы да миллиардтар елінде тұрса да, өзінің қандай құрсаудағы саясатына қарамастан сол бірінші орын алған Ақ Сәрсекбаевты әлем елдерінің алдында құшақтап тұрып, өзінің қазақ екенін, өзінің бойында қазақтың қаны бар екенін, намысы бар екенін көрсетіп, бірге құттықтау айтты. Осының өзі қазақтың намысының жоғары екендігін көрсетеді. Ал әннен, күйден, биден де кенде қалған емеспіз. Көнеден келе жатқан дәстүрлі күйімізді, көңіл күйлерімізді жинақтап, 7 кітапқа енгізіп, оны Қазақстанның мәдени алтын қорына мұра етіп кіргізіп отырған ағамыз Долда Кенешұлы да өздеріңіз білесіздер, 2-ші дәрежелі орден медалмен сыйланып, халқымызға үлкен үлес қосып жатыр. Шұғыла Сапарғалиқызы, жаңа айтып өткен жоғарыдағы Майра Мұхаметқызы, бұлбұл көмей жезтаңдай әншіміз. Қазақстанымыз бүткіл дүние жүзінде, әлемде аты бар. Әлемде өзіндік орнын қолтаңбасын қалдырған өнер адамдарының бірегейі. Осымен бірге 2010 жылы Шанхайда өткен үлкен әлемдік кәсіпкерлердің жиналысында 66 қызды алып барып өзіміздің Нағима Қайырқызы қара жорғаны билетіп, 150 мемлекеттің алдында гран-при алып келді. Бұл да Қазақстанға қосқан үлкен үлес емес пе? Артықшылықты айтуымыз керек, артықшылықты дәріптеуіміз керек. Кейде жетпей жатады жететін жерлерге. Міне жаңа айтып отырған осы жанашыр қоры жанынан, болмаса мәслихаттың жанынан бізге рахмат айтып өтті. Бір бейімдеу орталығын ашып беру керек. Өйткені сырттан келген қандастарымыз қайда барарын білмейді. Кейбір жерлер өзінің жеке пайдасына жұмыс жасап отыр. Оны ашық айтуымыз керек. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ, осындай ортада айту керек айтатынды. Әрқандай ортаға айтатынды. Жеткізе алмай жатамыз. Сондықтан көмескіде жатқан қырандарымыз бен көмескіде жатқан спортшыларымызды, өнер адамдарын басын қосып бір жерде жинақтап, осы жанашыр қор арқылы мәслихаттан өтінемін, бір келіскен орталық ашып берсе, сол орталықта келген азаматтарды бейімдеп, қоғамдық ортаға ешқандай өкіметтің де басы ауырмай